Құрметті 193 топ студенттері, 10 сәуір сағат 14:00-де Қазақстан тарих пәнінен мемлекеттік емтиханымыз басталады. Платонос бағдарламасын ашып, әр қайсымыз бөлінген билеттің 3 сұрағына толығымен жауап беріп, Платонос'қа жіберулеріңізді сұраймын. Сәттілік тілеймін. Мына жерде әр студентке жеке билет бөлініп берілді. Кеше кеңес сабағында толығымен осы билеттердің сұрақтарын қайталап өттік. Енді мынау бағалау парағына назарымызды аударайық. Төменгі деңгей 3. Тарихи терминдер мен оқиғалар бойынша қарапайым білімін және түсінігін көрсетеді. Ақпаратты ұсынудың әр түрлі формаларының негізінде жай қорытынды қалыптастырады. Орташа деңгей 4. Тарихи терминдер мен оқиғалар бойынша жеткілікті білімін және түсінігін көрсетеді. Ақпаратты жалпылайды және ішінара негіздей отырып қорытынды жасайды. Айтылған мәліметтерге қатысты аргументтерді келтіре алады. Жоғары деңгей 5. Тарихи терминдер мен оқиғалар бойынша терең білімін және түсінігін көрсетеді. Әр түрлі дереккөздерден алынған ақпаратты жалпылайды және толық негіздей отырып қорытынды жасайды. Алынған нәтижелердің маңыздылығын және негізділігін бағалайды. Сауатсызға. Абдрахман Ахметжан, бірінші билет, бірінші сұрағы. Тас дәуірі Қазақстан, дәуіріндегі Қазақстан. Адамның алғашқы еңбек құралдары тастан жасалған. Сондықтан да аса ұзаққа созылған алғашқы тарихи кезең тас дәуірі деп аталады. Тас дәуірі үш кезеңге бөлінеді. Палеолит, ежелгі тас дәуірі. Біздің заманымыздан бұрын 20 миллион жылдың 12 мың жылдыққа дейін мезолит, орта тас дәуірі. 12-5000 жылдықтан неолит, жаңа тас дәуірі. 5-3000 жылдықтан. Өз кезеңіне палеолитінің өзі үш кезеңі бөлінеді. Бірінші, ерте палеолит. 20 миллион 440 мың жылдықтан. Екінші, орта палеолит. Біздің заманымыздан бұрын 140 мың жылдықтан. Үшінші, кейінгі палеолит. Біздің заманымыздан бұрын 12 мың жылдықтар аралын өндіргіш күші. Біріншіден алғашқы палеолит құралдар бастайды. Жерімізде алғашқы адамдардың құрал жабдықтары зерттеуде айтарлықтай еңбек сіңірген ғалым Марғұлан болды. Ғалымның жетекшілігімен жүргізілген орталық Қазақстан экспедициялық бетпақдаланың орталық бөлігінің бірнеше жерден тас дәуірінің қонысын тапқан. Әсіресе ғалымның басты бір көрнекті еңбегі Сарысу бойының мысты тас дәуірінің шықпақ тастан құралған жасайтын шеберхананың орнын табуы. Сонымен қатар Марғұлан алғашқы адамдар мекендеген көптеген қоныстар мен үңгірлер тауып, оларға ғылыми сипаттама жазған. Елімізде тас дәуірінің нағыз ғылыми тұрғыдан зерттелуі 50-60 жылдардың екінші жартысынан басталды. Қазақ ұлттық академиясы Шоқан Уәлиханов атындағы тарих, археология және этнография институтының ғылыми қызметкері тас дәуірінің маман Алпысбаевтың жетекшілігімен 1957 жылы құрылған. Қаратау отрядының жүргізілген жұмысы арасынан зор болды. 20 жылдан астам мерзімнің ішінде ғылым тас дәуірінің төменгі кезеңінен бастап кезеңіне дейін мезгілдерді дәлелдейтін ескерткіштер тапты. Бұл жұмыстың нәтижесі оңтүстік Қазақстанның төменгі тас дәуірі атты монография болып жарыққа шықты. Сөйтіп Қазақстандағы алғашқы адамдардың ескерткіштері біршама зерттеліп игілікке жұмыс қойылды. Екінші сұрақ, Қазақстан халқының ұлт азаттық көтерілісінің даму кезеңдері ерекшеліктері. Ұлт азаттық қозғалыс отар елдерді тән тарихи құбылыс.
Ұлт азаттық қозғалысының басты мақсаты ұлттың езгенін азат ету, оның ұлттық мүддесін қорғайтын мемлекеттігін қалпына келтіру және отаршылдықтың билікті жою арқылы ұлттық дербестікке қол жеткізу. Демек, ұлт азаттық қозғалысы отар халықтардың отарлық езгіге қарсы жалпы халықтың күресі. Қазақстандағы ұлттық Қазақстан қозғалыстарының даму кезеңдері ерекшеліктері. Қазақ елінің Ресей империясының құрамына енгеннен бергі уақыттарға азаттық қозғалысының қорғаушы күштерімен күрес тәсілдеріне байланысты мынадай кезеңдерге бөлуге болады. Бірінші кезең 18-ші ғасырдың соңы және 19-ші ғасырдың екінші жартысынан аралығында қамтиды. Қазақ қоғамындағы қалың бұқара атсалысқан азаттық қозғалыстың бұл алғашқы кезеңі белгілі объективті себептерге байланысты. Билеуші әлеуметтік топ жетекші рөл атқарды. Сырым Датұлы 1780-ші жылы 1790-шы жылдары, Исатай Тайманұлы 1836-1838 жылдары, Кенесары Қасымұлы 1837-47 жылдары бастаған көтерілістер ең алдымен орталық езгіге қарсы наразылықтардың көрінісі болатын. Үшінші сұрақ, Қазақстан Республикасының рәміздері, мемлекеттік рәміздері, мемлекеттік тәуелсіздігін білдіретін символикалық айырым белгілері, мемлекеттік рәміздері белгілі бір мағына берерлік өзара үйлесімді орналастырылған жанды жансыз заттар бейнелеріне құрастырылады. Мұндай бейнелер үйлесімі мемлекеттік елдің арман мұраты өзін өзі түйсіне көрініс береді. Мемлекеттік рәміздер тәуелсіздік нышаны ретінде ерекше қадірленіп, оларға биік мәртебе беріледі. Сондықтан да мемлекет адамдарға мемлекеттік рәміздерді қастерлеуді парыз етеді. Олардың түс-түсімен ресми қолданылу тәртібі конституция немесе конституциялық заңда белгіленеді. Бұл мемлекеттік рәміздерге биік мәртебе береді және заңмен қорғалады. Мемлекеттік рәміздер қадірлі азаматтардың мемлекет тәуелсіздігімен құрметтейді. Нығайтып, жасөспірімдерге отан сүйгіш сезімін қалыптастырады. Қазақстан Республикасының рәміздері 1992 жылы 4 маусымда қабылданды. Егіндегі Қазақстан. Ұлы дәуірі біздің заманымыздан бұрынғы 2-1000 жылдықтар аралығын қамтиды. Тас ғасыры аяқталғаннан кейін қола ғасыры басталады. Қола ғасыры деп аталуының себебі осы кезде Евразияда қола өндіру тәсілі меңгеріліп, қола заттарын жасай бастады. Қола еңбек құралдары мен қару үшін қолданылатын негізгі шикі зат болды. Қола дәуірінде рулық қатынастар жойылып, тайпалық бірлестіктер құрыла басталды. Қазақстанда қола дәуіріндегі тайпалардан көптеген тұрақтар кейін ескерткіштер қалған. Барды Андронов мәдениеті деп атайды. Қазақстанда орналасқан осылардың ішінде ең ірісі орталық Қазақстан. Бұл аймақта қола дәуірінің 150-ге жуық қабірі, 30-дай елді мекен тұрағы бар. Шаруашылығы Қазақстан территориясының қола өндіру ісін мыс пен қалайыны қорыту арқылы біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші мыңжылдықта бастады. Андроновтарды негізінен отырықшы шаруашылықтар басым болды. Бұл әрине егін шаруашылығын дамығанын көрсетеді. Ал екінші сұрағымызға келетін болсақ, жоңғар шапқыншылығына қарсы көшбасшылар. 1729 жылы Балқаштың оңтүстік жағынан Аңырақай деген жерде ең ірі және соңғы шайқас болды. Қазақ жастарынан ұрысқа Бөгенбай, Қабанбай және Райымбек батырлар бастап кірді. Алдыңғы шайқастардағы сияқты қазақтар бұл жолда орыс қимылдарын жүргізудің дәстүрлі далалық тактикасын қолданды. Жонгерлердің шағын тобы жоңғарларға қарсы алдынан шыға келіп, қазақ қолының қатарын аз сияқты көрсетуге тырысты. Сонан соң қарай қаша ұрысып, дұшпанды електре ішке сұғындырып жіберді. Сол кезде қазақ жастарының басты бөлімшелері қос қанаттан лап қойып, қансыратта соқты. Аңырақай шайқасы жоңғарлар үшін шешуші шайқас болды. 18-ші ғасырдың 40-шы жылдарында жоңғар
Шунжарлары арасында өшүген алауыздыктар пайдаланган. Абылай жоңгорлардын ишке исине араласып, өкмөт бийлигин таласкан. Шунжарлардын бириси ол жагын, бириси бул жагын колдоп талас тартышты окуп чыктырды. 1745-1755 жылдар аралыгында Жоңгор шунжарлары хан тагы үчүн өзара согушуп, абдан алыстырды. Осыдан кейін 1757-1758 жылдары жоңғарлардың қазақ жеріне шабуылы бір жолата тоқтады. Ал үшінші сұрағымызға келетін болсақ, менің отаным Қазақстан. Менің отаным Қазақстан, Қазақстан тәуелсіз ел. Ол ұлан байтақ дала, бейбіт ел. Қазақстанда пайдалы қазбалар, есепсіз байлық өте көп. Қазақстан жерінде ұлт өкілдері де көп. Мысалға, олар орыстар, ағылшындар, түріктер, тағы да басқа ұлт өкілдері тұрады. Қазақстан жері өте әдемі. Мен өз отанымның Қазақстанның көркіне жететін ешбір ел жоқ. Еліміздің табиғаты өте сұлу, биік-биік асқар таулар, мөп-мөлдір көлдер және өзендер толы жатыр. Мен өз отанымды мақтан тұтамын. Темір дәуірі, тас пен қола дәуірінің кезінде үшінші ірі археолог алып кезінде. Мұның бірінші кезеңінің ерте темір дәуірі деп атап кеткен. Басқалары осы металды қолданумен сәйкес келетін адамзат тарихының маңызды кезеңін осылай аталады. Бірінші 1000 жылдың басынан осы замандағы кейінгі кезеңнің алсақ темір адамзаттың азаттық мәдениеттің негізгі болып келеді. Темір дәуірі адамзат тарихына қола дәуірінің алмастырған аса маңызды әлеуметтік, экономикалық, саяси, демократиялық, технологиялық өзгерістерді неге әкелген? Жаңа кезең. Бастамалары темір металын игерумен және оның кеңінен қолданумен сәйкес келетін бұл кезең. Ғылым тарихында темір дәуірі деген тұрақты атаумен белгіленді. Алғаш рет 19-ші ғасырдың ортасында Томас ұсынды. Біздің заманымыздан бұрын 1000 жылдың басынан осы замандағы дейінгі кезең арасында темір адамзаттың мәдениетінің негізі болып келеді. Өндірістік технология саласындағы барлық мәдениетті асылымдар осы металмен байланысты. Екінші сұрақ. Исатай Тайманұлы мен Махамбет Өтемісұлы бастаған ұлт азаттық көтерілістің шығу себептері. 1836-1838 жылдары Бөкей хандығында арасында ірі халық азаттық көтерілісінің ірі болып өтті. Ол көтерілістің басты себебі жердің жетпеушілігі. Енді мәселен ішкі ордасындағы 20 мыңға жуық отбасы шаруашылығы жер тапшылықтарынан зардап шекті. Ең жақын сұрайлы жерлердің бәрінде ірі помещиктер мен байлар өзара бөлісіп алып қойған болатын. Қатардағы қарапайым қазақтар жерді солардан жалға алып пайдаланды. Ресей помещиктері пен Каспий теңіз арасындағы көлемі орасан зор жер кедімдері болып, жайық әскери кеңес үлкен және өзендін бойындағы және Қасым Самара көлдерінің төмендегі жерлерді өз пайдасына басып алды. Және бойындағы жерлерді жайық қазақ әскери 1836 жылы қазақ көтеріліс басталды. Оның қозғаушысы күшті қатарындағы басшысы қазақтар болып көтеріліс туының астына, бірақ старшындар да жиналды.
Sultandar mının arkı ne bolar ekin dep Әліптің арасына бағып идара қалады немесе көтерілісшілерге қарсы шықты. Үшінші сұрақ, Қазақстан тәуелсіз мемлекет. Менің отаным тәуелсіз Қазақстан. Бүгінгі көп туымыздың желбіреп тұрғаны бейті өміріміз батыр ата апаларымыздың арқасында. 1991 жылы 1690-да ғасырлар бойы аңсаған тәуелсіз тек қол жеткіздік. 1941-1945 жылдары Ұлы Отан соғысында мыңдаған қазақ қаза болды. Әрине, бұл соғыс оңай болмады. Биыл Ұлы Отан соғысы аяқталғанына 75 жыл толды. Ал 1986 жылы 16 желтоқсанда Қайрат Рысқұлбеков, Ләззат Асанова, Сабира Мұхамеджановна сияқты көптеген жастар алаңға шығып көтеріліс кезінде күшімнен қиылды. Тәуелсіздік алғанымызға 2020 жылы 29 жыл толды. Осы уақыт ішінде біз әлем танитындай дүниежүзілік Қазақстанды тәуелсіз ел деп мойындады. Қазақстан көп ұлттық ел, Қазақстан қонақжайлы халық. Сондықтан біз бейбітшілік тату өмір сүріп жатырмыз. Төртінші билет, бірінші сұрағы. Қазақ халқының қалыптасуы. Халықтың қалыптасуы өте күрделі, сан қырлы мәселе. Өткен сағаттарда біз Қазақстан жерін қола дәуірінен өткен дәуірінен бастап мекендеген тайпаларда олардың түр әлпеті, тілі, мәдениеті қандай екенін қарастырдық. Қола дәуірі, яғни 3-4 мың жыл бұрын өмір сүрген аңырандық тайпаларды біз тайпаларды біз қазақ халқының тікелей ата тегі деп те атай алмаймыз. Сақ үйсін сармат тайпаларында қазақ деп атауға келмейді. Тіпті түркі тайпаларының өзі Орталық Азия еділ бойы халықтары қала берді. Сонау солтүстік оңтүстік батыстағы Балқан түбегіне дейін шашып жатқан түркі жұрттарын шығу тегіне қатысты болғанда есте сақтау керек. Халықтан халық болып қалыптасу үшін бірнеше шарт болады. Олар халықтың өзіне тән мәдениетін қалыптасу, халық мекен деген аумағының қалыптасуы, өзіне бір халық өкіл санайтын елдік халықтың санының орнығуы, халықтың тілінің қалыптасуы, халық ортақ атауының қалыптасуы, халықтың өзіне тән антропологиялық бетпішінің қалыптасуы. Осы атаған халықтық белгілер әсіресе этностық, нәсілдік, генетикалық, мәдени, тілдік қасиеттер ұзақ тарихи дамудың нәтижесі. Ал этностық аумақ, этностық сана, халықтық этноним, этногенезмі соңғы кезеңіне қарай қалыптасады. Екінші сұрақ, Кенесары Қасымұлы бастан ұлт азаттық көтеріліс. Көтеріліс себептері және қозғаушы күштер 19-шы ғасырдың 20-30 жылдарында отаршыл өкімет билігі мен қазақ халқының арасында қарым-қатынас елеулі түрде шиеленісе түсті. Біріншіден кіші жүз бен орта жүзде хан билігінің жойылуы сұлтандардың, билердің, батырлардың едәуір бөлігінің наразылығын туғызды. Екіншіден, патша өкіметі қазақ халқының ежелден келе жатқан дәстүрлі жерлері әскери бекіністер салу үшін жаппай тартып ала бастады. Үшіншіден, бұрын Ресейге ешқандай алым-салық төлеп көрмеген қазақтарға ендігі жерде жасақ түтін салығы, жол салығы сияқты алым салық түрлері көбейе түсті. Қазақ өздерін өзін жалға алып пайдаланатын күй кеше бастады. Төртіншіден, патша үкіметінің әскери отрядтары қазақ ауылдарына шабуыл жасап күн көрсетпеді. Көтерілістің басты мақсаты қазақтардың патша үкіметі тартып алған ежелгі жерлерін өздеріне қайтарып алу болды. Округтерді тарату, отаршыл енгізген алым салықты жойып еді.
көтеріліске қатысушылар негізгі қазақ халқы болды. Бірақ олардың арасында орыстар мен башқұрттар, өзбек, түркмен, тіпті поляктар және басқа халық өкілдері де болды. Олардың кейбіреулері ханның ерекше сенімі құрметіне ие болып жоғары лауазымды қызметтер атқарған. Мәселен, Кенесарының өзінің хатшысы бұрынғы орыс солдаты болды. Наурызбай Султанның хатшысы бұрынғы орыс солдаты болды. Және әскери кеңестің мүшесі болатын дипломатиялық қызметке ханның бұлардың бәрі де Кенесарға жақсы ұйымдастырған тәртіпті әскер құруына көмектесті. Көтерілісшілерге өздерінің жеке тәжірибелерін үйретті. Қазақ атауының шығуы жөнінде түрлі пікірлер бар. Бұл мәселенің төңірегінде түрлі пікірлер 17-ші ғасырдан бері жалғасып келеді. Бірақ зерттеушілер әрбір тоқтамаға келген жоқ. Бүгінгі таңда қазақ этимологиясында 20-дан астам түсіндірмелері бар. Мысалы, қазақ деген сөз қаз және сақ деген сөзден шыққан. Бұл қаздай тізілген көш керуеніне қарап қойылған ат дейді. Немесе қазақ атауы қас және сақ көне замандағы сақтар атауын құралған. Және қас сақ, нағыз және сақ көне замандың сақтары атауынан құралған. Және ахас сақ, нағыз сақ деген ұғымды білдіреді. Қазақтар терминін 19-шы ғасырдан 15-шы ғасырдан 50-ші ғасырда Шу мен Талас өзендерінің аралығында өзбек ханы Әбілхайырмен бөлініп шығып жеке дербес тайпа топтарына бекітілген. Біртіндеп қазақ термині этностық мәнге ие болады. Қазақ жүздерінің пайда болуы сонау Алтын Орда заманының іздеушілердің көш басында Құрбанғали Қали тұрады. Ол көшпелері 300-ге бөлінген Жәнібек хан екенін айтады. Шоқан Уәлиханов жүздерінің шығуын Алтын Орда мен Аласпарының кезіңмен байланыстырады. Ал Тынышбаев бұл гиптозның тереңдігі түседі. Ол өзінің зерттеуінде ел аузында тараған қазақ халқы 300-ге Хақназар ханның тұсында бөлісті деген әңгімелер дәлелдендің болмауына байланысты сене алмайтынын айтады. Өйткені Қоңырат пен Найман руларының қазақ хандығына тек Есім ханның тұсында қосылғанын алға тартты. Қазақ жүздері әлде қайта ерте Бақту ханның тұсында қалыптасады дейді. Екінші сұрақ. Көтерілістің шығу себебі әлеуметтік экономикалық және саяси сипаттағы факторлар еді. Яғни орталық езгінің соғыс кезіндегі барынша күшеюі жерді тартып алу, орыстандыру жұмысына Түркістан өлкесінің және ішінара Сібірдің 19-дан 43 жасқа дейінгі ер азаматтар шақыру жөніндегі жарлығы тұрыпты болды. Қазақ қоғамының патша жарлығы мен көтеріліске деген көзқарас бір мәнде болған жоқ. Бай феодалардың бір бөлігі жергілікті әкімшіліктің кейбір шеруеніне патша жарлығын қолдап оны орындауға шақырады. Қазақ интеллигенциясының кейбір Бокин, Ниязбеков, Жүнісов жарлыққа қарсы шығып оны орындауға қарсылықты көрсетуге шақырса, қазақ газеті төңірегінде зиялыларын Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатов және тағы басқа күші басым өкіметке қарсы шығудың халқы қырғанға ұшырайтын ескертіп сабыр сақтауына шақырады. Үшін сұрақ. 1993 жылы 28-ші қаңтарда жоғарғы кеңес жариялары түрде дауыс беру арқылы түгелге жуық
көпшілігі 312 депутат конституцияның жақтап дауыс бергені 309, ал қалыс қалғаны біреу, қарсысы екеу болар. Егеменмен Қазақстанның тұңғыш конституциясының қабылданады. Тәуелсіз Қазақстанның алғашқы конституциясы 1993 жылы 28 қаңтарда қаңтарда 21-ші тарау және 331-ші баптан тұрады. Конституция Қазақстан мемлекетінің егемендігін алған сәттен бергі көптеген құқықтық нормалары болады. Халықтық егемендік, мемлекет тәуелсіздігі, билік бөлісу принципі, қазақ тілін мемлекеттік деп тану, президентті мемлекет басшысы деп тану, сот органдары, жоғарғы конституция және жоғарғы арбитраждық соттар және басқаларын қамтыды. 1993 жылы конституция негізінде парламенттік республика